Hey, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер не істейміз, білесіздер ма? Бүгін біздер дейтін 100 жыл өмір сүретін адамның оқиғасын бастап жатырмыз. Ал ендеше кеттік бастаймыз. Өздеріңізді көріп тұрғандай, мына жақта біз таңдауымыз керек. Алдында көп сайты жатқан болады. Нұр Шенел, давай, осы жолы сен қыз болып ойна дейді. Ал мен қарсы емеспін қыз болып ойнауға. Сол себепті Фиолетовый ману қандай розовый ғой, әрбір розовый таңдаймыз. Бұл дейтін яйца клеткаға кіреді. Қазір қызылға тиген кезде пах еткіземіз. Перфект. Қашын. Мә. Перфект. Опыт қойткен бала болып үйреніп алғанбыз. Екі ағудармен кіріп кеткенсің ғой, шын. Ал енді бізге түрін таңдауымыз керек. Аха. Давайте, достар. Мен таңдаймыз. Қарағызды қарағыз болмаймыз. Қалай дерзкий ма түріміз? Сасқаға. Атын кім деп қоямыз? Мен де атым Динара деп қоямыз. Сә Динара болсын аты. Нифтем Динара. Жақсы, жақсы ат болды, достар. Ал кеттік, бірге толайын деп жатырмыз. Бір жаста не болады екен? Давай, қарындас, бір жаста не болады екен, көрейік. Охо, давай кетіп бара жатырм. Дауыс, чё-то, дауыс. Басқа жақтан шығып отырған дұрыстап қоямыз. Ау, мен телефон ғой, нан переводта керек қой, мен білмеймін ғой. Видео рендер болып отыр, бұл жақта тесуге болмайды. Қақпақты басыңыз дейді, немесе тақылдатыңыз. Сондай варианттар бар. Білмеймін, баса салайық ал. Қандай қақпақ, біз қаяқтамыз? Мусоркада не алып жүрміз, мен түсінбедім, мусоркада. Не қасқа? Ойбай, біз сонда не асырап алайын деп отырмыз, а? Ал мен туылмайын ба не, кәдімгідей, мен туыламын ба деп ойлап отырсам. Бір жасты осылайда өткізіп жібердік, достар. Өтті керемет. Ал сіздер, достар, давайте астына түсікте міндетті түрде лайк басайық, және де арнаға тіркелейікші. Давайте 2 миллионға жеткізіп тастайық. Сәл ақ қалды, кішкене қалды. 4000-нан кейін біздер 2 миллионға жететін боламыз. Оу! Мына жерде бізде ойын кетіп отыр. А, басып тұру керек па? А! Уй, саған. Аха. Шашкалат етеміз, гонщик болатын сияқты. Давай, давай, тез, тез. Оп, оп, оп. Давай, оң жағынан өткіземіз. Изи, достар, оп, оңай қазір мен дейтін. Бірінші келетін болам, қараңыздаршы, қалай-қалай өтіп кеттім. Оу, ура! Бірінші орында жеңіп алдық. Біздің қызымыз дейтін гонщик болатын сияқты, мынау түрмені. Мықты қыз болатын сияқты. Иә. Динара ғой, достар, шын өмірдегі Динара ғой, сізді өсіріп алдым. Динара кезінде қарап алған ғой, кейін ағарған десең қуып кетсең. Бірекен, өзі 5 жасқа келіп қоғамыз ғой, 3-2 дегендер біз өткіздік па, өткізіп едік па, 4 дегендер өзі мектептеміз. Алдында бір жігіт отыр, ар жақта дейтін қыздар қаптап отыр. Ох, жігіт жақындады ғой, танысуға дейді. Мимимимәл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 ә
мысалы, қанша біз бестеміз, бесте баламен танысып, баламен танысам маған бәрі. Топ баланы іште кімі мен баламен танысам? Кішкене баламен әңгіме айтайық та, ә, өзіміз ерекше. Ата-ата саған. Ой, бай, солға қарай кетіп бара жатырмыз. Бұл деген дұрыс па, дұрыс емес па? Оңға қарай кетсек дұрыс болатын ба еді, дұрыс па? Бәрібір кеттік, жетіге келдік. Оны жаңағы тауып алған папасы деп едікші. Эй-эй-эй саған, қайдағы баскет болды? Жанысың ба, ә? Динара дейма? Нитана Дина дейді. Эй саған, не қалап тұр? Кән-кән-кән? Мә қасқа, маған соны істе демейдің шығарсың енді. Ал давай, қыз. Пас бер деді, қой әйтеуір. Ал қайталайын деп жатырық. Короче, түсіне қоя мені. Хоп. Ой, бай. Мына жасылға келгенде ма? Хоп. А, жасылға келе. Қайдан білемін қызылға деп ойлап отырмын ғой. Уху, саған. Все, достар. Ох, неқті алмас. Бізге алмас керек болады. Сегізге толып біттік па не уже? Базар жоқ. Дәулет, мынауына да ел интернет қосқайтта кіреміз онда. Оооо, мәне. Оооо, біздер үші жарысқа қатысып жатырмыз мынау жақта. Прикинь, 8, давай. Пас беруіміз ба, немесе гол саламыз ба? Гол саламын маған бәрібір. Давай. Мынау қыз дәуекені өткізбей қойды. Ооо, қасқа тұл қалдық. Жарайды, кеттік. Осы жолында пас береміз. Хоп, ауынан өткізіп тұрып береді дейсің ғой. Оу. Мә!
Шапалағы мұнау дейтін кәдімгі адам таңғалдырып атыр мына қызы бар ғой. Мұнау баладан көрі баларақ болып атыр ғой. Бала бит баскетбол ойнаған жоқ болмайтын нәрсе істеп жүрді. О, алмаз, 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 алмаз керек бізде. 9-ға толдық. Кеттік. 9 жасымызда біздер не істеп жатырық? Әтер далада тұрық. Аа, типа істеген тамақ пирогтарын сатып жатырық ғой. Тәтті пәттілерін, е? Мына жақта дейтін о барып алып келейін деп отырған бұзық қыздар. О, сен не қып атсың? Шоу көрсетеңіз, немесе оны аяғынан шалыңыз. Шоу көрсете салайық, аяғынан шалсам тағы да ү-мү болады, давай шоу көрсетейік. О, не деген шоу? Қара жорға болмаса, бидің сәнін келер ме? Көшеде халық, үст білмесе, күшті болмайтын еді. Мә, достар, бірінші ақшамызды таптық. Уху! Бизнес деген, достар, білесіздер ме? Ой, мына қазір. На, бір реклама бітсін айтам. Уже 9 жасқа жеттік. А, жаңағы бизнес өте кішкентай нәрседен басталады. Содан кейін барып өседі деген әңгіме ғой. Егер де бизнес бастағыларыңыз келіп жүрсе, достар, бастаңыздар, көріңіздер. Иә. Бізде YouTube-ты бастаған кезде басын 0 подписчик, 100 подписчикке дегенмен 1 жыл жеттім ғой. Иә, мен 1 жылда 100-ге жеттім, соның өзін қуанып кайф болдым. Ойшым. Сондай болады. Не қылып қайда келді? А, қызымыз сен? Не бүлдірейін деп атсың, фартун? Ағарту, немесе бақыт. А, қайсын тілейсің деп тұр ғой, а? Ну, білу сол жағындағысын таңдаса, фартуна, фартовый болайық та, а? Оху! Мэджинд. Осындай да болады екен. Онда мына оң жақтағысын таңдап көрейік, осы дұрыс шешім шығар. А, баспаппын ғой. Сол ке ағарту ма? Типа, миымызды дамыту ма, әлі қалай болсын десеңдей, түсініксіз жағдай болып тұр, посвящение дей ма? Уре! Оо, мынау жұлдызда бойымыз өсе ма? Кәні, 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 кәні? Оп, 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 оп! Қандай болады екен біз? Ұзын подросток болдық қо? Оу, қысқайып қайым олдың ма? Қара қызымыз, а? 11 жасқа толды қал. 11 жаста сабақта отырып қал. Оу, шу, атыран яқта. Ани отыр, ана қызға тиісіп отыр ма бәрі? Оған күліңіз, немесе оған көмектесіңіз. Мынау дейтін енді қиын жағдай. Көмектесейік, ят қой күлген. Әй, қойыңдар, күлмеңдер. Неге күліп жатсыңдар? Жүр, жүр, жүр. Біз енді екеуміз петрушке боламыз, доспыз. Болды, күшті достар. Күлмегеніміз дұрыс болды. Егер де оған күлген кезде мен оңға қарай кететінім. Ұзақты бірақ алмаз алдық. 12 жасқа да жеттік. Әні міне дегенше, и бізге нан жаз дейді. Ұйықтап жатырмыз біз не жерде. Оо, қасқа. Не олды мынау тағы да? Мектепке бару, немесе үйде отыру. Мектепке бара берейік, аса қатты ешнәрсе болған жоқ шығар деп ойлаймын. Мектептен қалмау керек па негізі? Бару керек, иә. Немесе сұранып шығу керек. О, настроение, носкиге түсіп кеткен. Папасын құшақтап жатыр. Не дейді папасы? Уху, саған. Он үш жасқа жеттік. Күшті, күшті, күшті. О, баскетболист біздің қызымыз, достар. Всегда осындай баскетболист болады ма екен? Үнем. Қанайсың? Пас берман. Как уже Тими там кала ойнау керек екен. А, типа бірге ойнайсың ба деді ма? Кан, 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 кан. Аха, ойнап атыр. Біздің қызымыз атак мощный ғой, қатты ойнайды ғой. Отылып қалма не? Нерв болып атыр, нерв болып атыр. Уху! Баскетболистка қызымыз ғой біздер. 14-ке толды. Қызық болып атыр. Жалпы жағдайымыз біздің. Мысық. What? Сары мышық. Күшті намысты алып кету керек қой сөзбен бірге, иә. Фит кик. Да, аламыз фит деген дұрыс шығар. Нөля, нөля, нөля. Е, мына немене бәле тағы бәле? Тарарасыға. The
тым түсініксіз жағдай болды, достар. Ешкім түсінген жоқ шығар не болған. Но бірақ біз мысыққа тамақ бердік. Дұрыс болды. Бермегенде ол бізді жеп тырнап тастайтын еді, өте алмай да қалатын еді әше. Дөнейт. Жүр менімен бірге барсайшы дейді. Ну, давай, давай дейді. О, жігіттің үйіне келді. Ай, содан кейін дәрісті сразу айтам, бұл жерде бұл ойыншы андай бір түрлі ойын кейде қуып кетеді. Ұстамай! Алғашқы махаббат басталады партадан. Болатыр дейсің. Вай, вай, қошақтастығым ана екеуі. Жақсы келе жатыр, жақсы келе жатыр. Нормаль, нормаль, бәрі пландағыдай, бәрі ойдағыдай, достар. Кеттік ал. Сөйлеседі ма қазір. О, хей, Динара, қалайсың дейді ладау. Кет, қыдырық қайтайық. Жоқ, немесе әрине деген екі вариант тұр. Келсек, қыдырып қайта салайық. Не істеуіз үйде отырып? Сіз қайда барыңыз келеді? Мэл. Мал деген тип ана. Мега мал. Магазин ғой, а? Примерно. Магазинге барғымыз келеді біздер. Уи-хи-у. 16 жасымызда біз магазинге кеттік. Ем мына жақта тағы да 16 мыңнан жөнелі. В общем, магазиндегі өмір болатыр, достар, қараңыздар. Тарам там там там. Магазин ба, но? А, короче, бір сондай. Кафе ғой, кафе. Кафеге келдік, кафеге. Пицца, мицца жеуге. О, мынау жігіт алдымды толтырды ғой, тәтті пәттіге. О, мынау жігітің күрті ғой. Екеуі мәз бәрін тауысып тастады. Вай, вай, мыналар семіріп кетеді ғой мынадан кейін. Қарын тойды, қайғы жоқ дейсің ғой. О, парти. Что-то оно же біздің қызымыз бала ма бір нәрсе. Жүрісің көріңіздер ма? Талтаң-талтаң. Макгрегор сияқты жүреді. Қақтан шыққан қыз әйтеуір. 17 жастамыз, достар. Жақсылап тұрып өсіп келе жатырмыз. Халям-алеміз. Ура! Мектеп бітірдік, шапалақ, достар. Уа, болды ма? Мектеп бітірдік, сонымен бітті ма? О, қасқа. Мектеп бітіргенмен бітетін қайдан білемін мен онда. 17 ма тағы да? Так, кеттік. Ары қарай не болады екен? Түннің бір уағында. Рэнди Гейма. Милеранкар. Аха. Мынау қорқынышты жерге кіріп жатыр барлығы, достар. Қараңыздар, мыналар типа блогерлер ма, тикток түсірейін деп жатыр ма. Не жерде күшті бассейн бар ғой. Вау, не деген бассейн. Шомылғым келіп кетті, менің де бар ғой. О, мынау жігіт жақындады. Әсе, біздің өзіміздің жігітіміз бар еді ғой. Не дейді, типа мен сені жақсы көремін деді. Мынау дейді, ұялып қалды, ұяламыз әне бізде. О, ұятымыз бар екен ғой. Ей, тұр. Қой, біздің жігітіміз бар. Ор бір. Мә саған, красавчик. Тема баспен соғуға да алатыр. Әдем, әдем, әдем. Қойшы, өзіміздің жігітіміз бар. Нормальный, тамаққа дейтін. Тойдыратын. Біз өстік. Үлкен қыз болдық. Дәу қыз болдық. 18-ге толдық. 18-дегі қыздар үші үйлене берсе болады. Эрор, перор. Давай, баста, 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 баста. Баста, мидашпа. 18 жасымызда не болады екен? Будильник. Қазір анықтаймыз не болатын. Маған ұнаватыр, достар. Қыз болып ойнаған ұнап жатыр. Бала болып ойнағанда өзінің қызықтары болған болатын. Не қалдырып кеткен? Әкес мекен қалдырып кеткен әлде бізде жігіттен хат келді ма? Киім типа өте андай. Ашық киім немесе? Ну, спортивка киіп, ашық киім кию үшін ана жақта дейтін. Мынау кім? Че за Киану Ривз тұр, мына жақта Джон Уик тұр ғой. Ұнатпай тұр ма? Қалайсың, нормально. Аха, саған. Уиху! Біздің өзіміз жігітіміз шашы өсіп кеткен ба? Вин, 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 мәшінеде кетіп бара жатыр. Лежачилар жатыр ғой, бүкіл жақта лежачи бар екен, ә? Жерде жататын полицейский. Стоп! Мен ба не айдап келе жатқан? Мен ба? Тоқтайық құрсын, стоп деген жерде. А, мен екен ғой, прикин! А, машина, машина айдап жүрмін. Кім машинасын айдап жүрмін мен? Жігітім, біліп праваға экзамен тапсырып жатырық па? Сондай сияқты, достар. Бір нәрсе экзамен тапсырып жатқан сияқтымыз әйтеуір. Күте беріңіз, немесе айналып өтіңіз. Айналып өте салай, оны күткеннен пайда жоқ шығар, давай. Афган нейшн. Қарап өтпей ма, жөндеп екіламанай, сөйтті өтігі болады мекен? Жарайды, стоп, стоп, бұл жерді өтіп қойтық қой, қиық-қиық саған. Давай, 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 давай.
Күтейк. Америкада кішкене басқаша, достар, біздің Қазақстандағыда айналып өтіп кете беру жоқ. Мына жақтан, походу, сплошной ма? Уи-хи! Молодец! Оо, артта что за Порше тақалып келе жатыр? Өтем деп жатыр ма? Скорсты жоғарылатамыз дейді, немесе жай жүре береміз. Кеттік жай жүре берейік, оны жоғарылатса ол соғып кетпейтін шығар. Көрдіңіздер ма? Ал ол көзіне қарамады, соғыс болды тупой екен. Сүйіп те өтеді ме екен деп саған. Ох, адамдар түсінбейсің ә, достар. Ал кеттік біз ары қарай жалғастырамыз. Айу? Айу, не ағып жүр? Америкада бәрі жүре беретін сияқты ғой. Көмектесіп жібереміз ба, немесе не істейміз? Көмектесіп жіберейік, тісті кішкентай ғана қошаққан ғой. Тістеп алмайтын шығарсың бізді. Аяғымен тістеп. Ой, кетті әні. Болды. Өте керемет, өте керемет. Әдемі. Бізге бал беріп кетті, фрикин. Мед. Мамасы келді та бізді. Рахмет. Sen benim balama köbükteskensin. Ben miyot dedi o. Jaqsı. 20'damız bizi. Uje 20'damız. Uje anime de degenche 20'a da tolıp qaldı. Közdü aşıp jumğanca ösip atır. Öz-özüne qarap, çota mağan boyanu kerek sıyaqtı. Öz-özüme qaramaytın bolıp kettim dep tur mana jaqta. Abıcine kiyim kiyibe şano bir türlü kiyim qajet joq dep oylayım endi. Ötken onu kiyu üçin de 8 birden almaz sırap atır. Kiyingesek. Hey. Bu kayda geldi. Jumusqa kirdin ba? Sen kirmedin ba özü? 21. Men dostlar 23'tem o. Men jasma jetin dep qaldı. O Lamborghini men birew geldi deysin qo mana jaqta. Paq şirkin yapırmay. Men öz jigitimmen jüre berem nemese Lamborghini'ge ausıp ketemin. Davay Lamborghini'ge ausıp ketek. Ne boladı eken? Mümkin bay bolıp küçtü bolıp ketetin şar öz jigitimmen jürmey. Ne degen Lamborghini? Аяқта жігіті қалды. Негізі бұны таңдағым келген жоқ, но бірақ маған қызық болды, достар. Ойбай. Зато Lamborghini мен жүретін шақ деген арам ойлар мазалап жатыр, достар. Деп қайттым, 22-ке толды қал. Уху. Өміріміз қалай өзгереді екен? Ох. Их, парковкаға кетті. Мә, қаланың дәл ортасында пентхауста тұрады екен біздің жаңа жігітіміз. Оның үйінде тағы да бір қыз жүр ме? Мынаған қарап қой. Привет, қалайсың? Ойбай, қолында дейтін бриллиант, короче. Қалыңыз немесе кетіңіз. Қалу үшін бізге 9 керек. 9-ды мен қай жақтан аламын? Видео көре алмаймын, интернет өшіріп тастағам, реклама бола бермесін деп. Кетсек кетейік, ал басқа вариант жоқ. Давай. Мен бақалмайтын болып шештім, кететін болып шештім. Мен өз жігітіме барам, бекер тастап кеттік. Зато көрдіге достар қандай жерде тұратын. Күшті, ал кеттік ары қарай. 23, менің жасыма жетті, мен де 23 дедім ғой. 23 жасар қыздар не істейді екен анықтаймыз қазір. Компьютер шықылап жатыр, мен де компьютер шықылап жатырмын қазір достар, сіздерге видео жазатын. Бұл да видео жазып жатқан шығар, иә? Мен папа, алло, подружкасы ма? Аха. Не дейді? Аха, түсіндім. Ұялтпасайшы адамды. Ой, кешірім сұраймын. Ары тұрыңызшы, жақындамаңызшы. Не дейді құрсын? Біз ондай емес біз. Біз нормальнымыз, ақыл есіміз дұрыс деп қойықта, ә, достар? Ну, ауытқулар жоқ ақыл есімізде, яғни походтамыз ба, әлде бомжабат етіп жатырық па, далаға шығып кеттік па, бомжап анау үйдің иесі ма? Қауіпті немесе қауіптіға барайық, қауіпті жерде не бар екен анықтайық. Оңға қарай кетсек бәрі күшті болатын еді, ал мен бірақ қауіпті жерге барғым келіп тұр. Кемпір қосақ, мен қосаға деп кемпір қосақ көрдік қой. Ана алдаған ғой сондай, ә, достар. Ана жерде мен дұрыс шешім қабылдаған секілдімін ғой. Ура, 25-теміз енді. Дәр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 
Хоррор немесе комедия? Достар, шынымды айтайыншы, қыздар хоррорды жақсы көреді. Мен бірақ комедияны жақсы көремін, сол үшін комедия таңдаймын. Комедияға барайық, комедия деген қызық қой негізі. Мен хоррор көріп-көріп жалығып кеттім негізі. Хоррор ойын ойнаған тема.
Не уатыр жерде? Кызык-кызык базар жок. Әйтер өзіне ұнап отыр, шапалау көріп отыр қыз. Мульчик қой, ну. Мынауың ішегі қатып өліп қалды ма, не қылды? Жында! Датауы қызық болып өліп қалды, прикин, ондай да болады екен ғой, мә қысқа. Жарайды. Кетті ал, хоррор-порор көрейік. Хоррорда ішегіміз қорқып өліп қалмайды, жақсы әрі, вообще кино көрмей ақ қойсақ болмай ма? Вай вай! Чом кәзіңді, чом! Вай, да чықпы той, жынымай! Өй, кетей! Давай, бір ұр! Бізді дейтін крутой дейсің, мә саң бір теппі. Өй, сен баскетболист сенің қолымен ұрмайсың, баяқпен бір теппен дейсің, футболист сияқты ұсқан құрған. Уре! 26 теңге қалтаңды томп айтады. Ой, бір теппін ғой, ой, бір ұрдың ғой микрофонда. А, жүзу үйренеміз, а? Фигура ат дейсің ғой. Бәрі сын ат дейсің ғой. Ух ты. Ну, чё-то тренерге басы кетіп атыр мына қыздың, достар. Тренер нормальный екен, а? Бірақ қойшы тренермен танысасың ба? Әлде таныспайсың ба? Танысуға баратырна, прикин? Така, өтіріктен жүз амай қалу, немесе, не дейді? Жүзуді жалғастыру. А, онымен танысу үшін бізге дейтін өтіріктен жүз алмай қалу керек. Сол кезде бізге көмектеседі деген үміттемін. Міні, көмектестік. Тактика, мангуста. Ой-ой-ой. Ой, күлет. Оңбаған қыз болды ғой. Зато танысып алдық. Жігіт бар, достар. Қорықпаймыз, без проблем. 27 жасқа келдік, үйленетін жасқа келдік, үйленсеш болды, шал болдық қой ақылы мұны, кәрт етік қой, давай үйлендірек құрсын. Жүре береміз а? Кітабын ұстап алып қайда келді мынау? Жаңа жері келді ма? Ана жігіт, ана қызбен отыр ма? Так, түсініспеушілік болып отыр мына жерде. Хей-хей саған. Не? Оқу немесе тортты жеп қойыңыз. Ну, торт жекш. Не болады? Торт. Же деді ғой бізге, кел деді. Біздіген қатарға қосылып жатыр деген әңгіме болып жатыр ғой. Ішіміз ауырмайтын шығар. Уа, дискотека. Көңіл көтеру процесі болып жатыр, достар. Ертең сабақта бізді айырады, примерно. Мен өліп тұр, ұйықтап жатыр. А, чё, сендер дейтін не? Түнде тек торт қана жеп қоймай, тағы да бір нәрсе жеп ішкен сияқтысыңдар ғой. Түрлеріңе қарайтын болсақ, мусор мысық сияқты болып көрініп жатыр. Қисалаң еді. Жай ғана торт жемейтін сияқты ғой. Нең бар ол жаққа қарай бар. Машина басып кетеді ғой жынды десе. На-на-на-на-ля-ля. Басады, айттым ән басты, бітті. Көзіне қарамай ма анау. Жемей ақ қою керек еді, кітабымызды оқи берейік шығарсын. Ә, жала қойыңдашы, мен дейтін яқта кітабымды оқиын сендер. Өздеріңмен өздерің тусит ете беріңдер. Мен отыра берейін де жерде. Кітап оқып. Күшті, достар. Өте керемет, өте керемет. Зато қызық болды, ә, жаңа торт жегенде. Ә, торт жемегенде, жай кітап оқи салғанда оны байқамай қалатын еді. Ура, достар, біз жоғары оқу орнын бітіріп жатырмыз мына жерде. Yes. Студент болып жүреді қой біздер. Сен осы жерде үйренген нәрселерің бәрі есіңде ма? Есімде. Рэнди гейма. Маған сұрақ қойып жатыр, прикин. Қандай сұрақ қойып жатыр екен, қазір анықтаймыз, достар. Переводчигімізді алып аламыз. Квадрат түбірі неге 9 дейді? Ойбай, сұрақ қойып жатыр. Квадрат түбірі неге тең дейді? Минус 3-ке? А? Мә! Мә! Сонда беріп тұрып, біздің документіміз бермей қойды, достар, дипломымызды. Жарайды, енді біліп жүреміз. Мен квадрат түбірі неге тең екенін де білмеймін, шынымды айтайыншы. А, оң жақтағы жауап дұрыс шығар, 3 бір нәрсе деген. Е! Ура!
Мә, сонда достар, жоғары білімді ше, сонда 28-ге бітіріп атырын оқып екен, емсон, дәрігерді оқып атырма, не оқып атыр, қандай маманды оқып атыр екен? Firefighter деген жерге жұмысқа кіреміз, немесе оң жақта чөзіп, қой стрип бір нәрсе деген бір түрлі ұятсыз жұмыстарға кірмейміз біз. Нормально өмір сүрейік. Пожарный! Қыз пожарныйды көрдіңіздер ма? Қараңыздар, шығаршы дейтін шығып-шығып кеткен вообще. Пожарныйдың өмірін бастадық, достар. А чё? Келесте тағы да ойнап, басқаша жолдармен жұмыс істеп көреміз ғой, қандай бая болды ғой. 30-дан асып барамын, ойбай не болып кетті өмір. Мысықтар кездесе береді екен, көмектесеміз қазір мысыққа. Мысығым батып барадыр, мысығым. Уайымдамаңыз, қазір сізге көмектесеміз. Құтқару шеңберін лақтыру немесе төменге түсіңіз. Құтқару шеңберін лақтырайық міне. Төменге түскен жағдайда біз батып кетуіміз мүмкін. Ол тура барды ма, бармады ма? Ей, секірме тупой. Жүз алатын жар, жүз алатын жар. Жөндеп лақтырмай ма құтқару шеңберін? Суға секірсек біз жүз аламыз, а? Біз жүз аламыз ғой, айтпақшы. Бол, бол, оны жүз кете салайық сөйлет. Давай. Я, түсіндім, түсіндім. Көмектесем қазір мен сенің мысырыңа. Өзің секіресің, есің, өзің жүз алмайсың ба? Пожарныймыз ғой біз, ә? МЧС-біз ба біз, андай, типа, бәрі жағдайда көмектесеміз ғой біз онда. Ал, мысығыңызды алыңыз, алдымен сіздің мысығыңыз. Точно сол мысық ма? Он мысық емес сияқты ғой, сен көшеде жүрген мысық сияқты ғой, жай көмектесе салдық достар. Жарайды, жарайды. Ал кеттік ал. 31 жаста не болып жатыр екен? Уа, міне нағыз пожарный. Ей, мына жатыр. Ух ты, качок біздің қызымыз. Мына жақта жейтін әйелі жатыр. Кімге көмектесін деген әңгіме болып тұр мына жақта? Оны құтқару. Немесе тым кеш. Құтқарайық. Давай екеуін бірге, давай болатын шығар үлгері. Ай! Сонда не екеуін құтқара алмаймыз ба не? Ай, өкінішті, өкінішті әрине достар. Жарайды, жарайды. Болды. Түсінікті, түсінікті онда. Өзің ғана, ой, қайттан сол вариант қой достар. Шатасып кеттім, просто оң жағын басу керек екен, ұмытып кеткенмін ғой. Бал, оң жағын басамыз, қашамыз. Мені құтқардым сіздердің жігіттеріңізді. Ана жақта бірақ әйел қалып кетті. Бұл не болады екен? Оның жағдайы не болмақ? Бітті прикин! Екеуін құтқара алмадық па? Әлде содан кейін ой өртті өшіріп құтқарылды ма? Енді ол жағын білмейді екен достар. Кеттік, 32 жасқа да келдік ал. Будильник розовый, бәрі розовый. Төсегін бәрі қыздарски. Өзі балаға ұқсайды бірақ. Ауч! Ұйықтап қалыппын ғой. Әй, Динара! Рэнди Гейма! Миллерамка! Сен дейтін ұзақта тесес тамағынды үші басайшы. А, мен дейтін кешік бар жатырым, бірақ мен қалды ғой. Тамақ түшу, немесе бастарту. Бастарта салайық. Кешік басақ тағда. Давай. Ой. Күшті келе, ә, бабасы. Қарна шуыр қамаса болды ғой. Дугга. Дугга, бугга, гугга. Аха, кім бұл? Не дейді? Папаңыз сіздің больницаға түсіп қалды дейді ма? Папаңызға біреулері атаковать еткен, анау мынау деп жатыр, тез-тез сөйлеп жатыр достар. Ух, бұған дейтін біреулер атаковать еткен ғой. Сонда жаңа тамақ жеген кезде бізге сол жерде тамақ жеу деген сұрақ туындау керек еді. Жарайды, давайте осы жолы енді келісейік, достар. Келісетін қайсысы еді, оң жақ па, сол жақ па? Тамақ сол жақ екен, давайте мен жеп алайық, достар. Все болды. Уау, өте күшті тамақ дайындап қойыпсыз. Әке, деді ғой. Екеуі әңгімені күшті айтып жатыр. Сағат деген кешік. Давайте, әке, мен кеттім жұмысқа. Енді бәрі дұрыс болатын шығар деген. О, жұмыстан қол жіберіп жатыр. Сен былайынан кешіге бермесеше, түстің бір уақытында келгенің не? Былайынан болмайды. Сен енді жұмыстан шық, кет бар. Не, сен жұмыстан шығар жөн ма? Жарайды, қайдағы пожарник қызға. Онда жұмыс жараспайды да ғой. 33 жасқа шауып бара жатырмыз, 33-теміз ал. Дым-дым. Жұмыс жоқ, дым жоқ, ақша жоқ. Жер сілкінісі болып жатыр мына жақта, гүдір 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 гүдір.
бәрі қирабатыр. Әбіздер дейтін, осындайда жұмыс істеген адамыз ғой. Үстелдің астына, немесе гардеробтың қасына тығылыңыз. Үстелдің астына тығыласылайк. Дұрыс, нормально, сынбайтын шығар. Оп, құтқарды. Оп, әдемі. Гардероб енді бұл жерде көмектесе алмайтын еді деп ойлаймын. Дұрыс қой негізі, баяғыда мектептің өзінде үйретуші еді достар. Партаның астына деп сондай проверичный тексеріліс кезінде болушы еді сондай жағдайлар. Көшеде бір машина жоқ. Уай, чихуахуа, анау жаңа біз көмектескен қыз емес па я? Әйел ғой уже. Сол ғой. А, ит сатып аламыз, а? Ит сатып алатын жерге келдік. Хей-хей саған. Аха. Бұл жерде бізде неше түрлі жануарлар бар. Ит бар, мысық бар, жылан бар. Пау, пингвин не алып жүр деймін ба? Пингвинге басын кетіп атқан жоқ шығар енді. Мұны пингвин, қоян ғосын пингвин не ауасын, ит ала бер. Пингвинді алу үшін екі не беру керек. Жәрі ит ала берек, ит бізге көмектеді. Пингвин жаңа көмектесе алмайтын еді, ит көмектеді қараңыздар достар. Давай ит, маған ақша бер. Я саған ақша комиссияны істеп тастайын. Молодец ит. Қашты-қашты, бұзақыларға жол жоқ. Алтын, менің итімнің аты алтын. Күшті, өткен алтын түсті ит, яғни алтын аяқ. Алтын тіс. Алтыннан басталатын иттің аты бар ма екен білмейді екен ма жақын енді. Біз скоро 40-қа жетеміз, 35-теміз достар. Қайда жүрік біздер дейтін? Қыдыруда ма? Инопланетяниндер келді. Фантастика болып кетті ғой. Ойбай, телепортация жасап қасымыздан шықты. Не дейдіқ? Сондай сөйлеу манералары ғой. Бұл не дейді екен маған? Олармен бірге барыңыз, оларды өлтіріңіз. Мен оларды өлтіре аламын ба? Тексеріп көрейікші оларды өлтіре аламын. Маған қызық болып тұр, давай. Бізде клип ұстамайтын жер, давай кән қыз. Пистолет мә саған. Өлмейді дейсің, қайтып тұрады дейсің ғой қазір. Қашты! Мә! Еп! Бұл түсінім. Жарайды. Арттарынан барамын, ойындамаңдар. Планетамыз жоққы жүрді ғым ал. Мәлелер! Қайдан білейм мұнай күртой екен бұларын. Сәу, болды. Пришелістер, сендермен бірге мен баратын болып шештім. Мен де сөйтіп сөйлейін ба? Давайте кеттік, сендермен бірге барамыз. Артта кім шықты? Чөзі елес шықты артынан. Кетті. Біздің қызымыз Динара ғарышқа кетті. Ал, ғарышта не істейміз ау? Ал, достар, ғарышта не істейтінімізді? Кейін анықтаймыз. Осымен біздің видеомыз соңына жетті достар. Видео ұнаса лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, міндетті түрде 36 жасқа да келіп жеттік. Ура! Давай қыз, 36 жасқа жеткен қыз. Пока! Сіздерге де пока! Сәттілік достар, келесі кездесеміз. Ертең тура осы уақытта кездесеміз. Пока!